Жаңа ережеге сәйкес үміткерлер конкурсқа үйден шықпай қатыса алады. Ол үшін алдымен электронды почта арқылы құжаттарды тапсыру қажет. Сонымен қатар әңгімелесуден өту үшін мемлекеттік қызметке қабылданатын үміткер видео байланыс арқылы қашықтан өткеруіне де болады. Также хотелось бы отметить, что қатысушылардың тапсыратын құжаттарының саны 8-ден 3-ке дейін қысқарды. Яғни жалпы конкурсқа қатысу үшін өтінішті формадағы жазбаны және білімі туралы құжаттарды ұсынса жеткілікті. Жеке басының қасиеттері мен тестілеуден өткендігі туралы сертификаттың қорытындысын ұсынудың қажеттілігі жоқ. Бұл құжаттар е-қызмет ақпараттық жүйесі арқылы персоналды басқару қызметі арқылы тексеріледі. Бұдан бөлек, мәселен, конкурстық комиссияларда бақылаушылар ретінде тек бұқаралық ақпарат құралдарының, қоғамдық бірлестіктердің, саяси партиялардың, мемлекеттік органдардың өкілдері немесе депутаттар ғана қатыса алатын. Ал қазір жасы 18-ге толған, сонымен бірге мемлекеттік қызмет істері жөніндегі уәкілетті органның қызметкерлері де қатысуға мүмкіндігі бар. Ол үшін мемлекеттік органның кадрлық қызметін қызметте қабылдаудың алдындағы әңгімелесудің басталуына 2 сағат бұрын телефон арқылы ескерту қажет. Сондай-ақ конкурстың өткізілетіні туралы хабарландыруда көрсетілген электронды почтаға хат жіберуге де болады. Тұмар Бабасанова, Нұрсұлтан Ибраев, Павел Соловьев, Абай Төлегенов, Көкше ақпарат.